Ал Австрия полициясы Париждегі лаңкестік шабуылдарға қатысты болуы мүмкін деген күдікпен екі адамды тұтқындады. Мұндай мәліметті елдегі құқық қорғаушылар мәлімдеді. Грекия арқылы Алжир мен Пәкістаннан жеткен француз азаматтары болып шықты. Бірақ қолындағы құжаттарында сириялық азамат деп жазылған. Полиция күдіктілерді босқындарға арналған пәтерлердің бірінде тұтқындаған. Қазір олардан француз және Австрия полицейлері жауап алуда.